Муниципалдық телеарна тілшілері әзірлеген жаңалықтар топтамасымен таныс болыңыздар. Студияда Эльмира Сыдуақасова, кеш жарық. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Бизнесті дамыту ісіне қарқын қосуға жет. Өңір басшысы Құмар Ақсақалов кәсіпкерлермен жүздесті. Көлемі жұмыртқадай бұршақ, нөсер жауын мен дауыл қолайсыз ауарайы бір кеште тұрғындарды әбігерге салды. Алдағы үш күнде ауарайы қандай мінез танытады? Жергілікті өнер ұжымы халықаралық байқауда топ жарды. Арабеск би ансамблі «Вива Астана» конкурсынан 11-дей жүлдемен оралды. Кәсіпкерлермен кездесу бүгін облыс әкімі Құмар Ақсақалов солтүстік қазақстандық белді іскер жандармен жүздесті. Дастархан басында өткен бейресми жиында өңірдегі бизнес саласын дамыту жайы сөз болды. Тағы шара қатысушылары өзекті деген мәселелерге тоқталып шешу жолдарын талқылады. Тақырыпты әріптесім Байболат Бектемірұлы сабақтасын. Әдетте облыс әкімі Құмар Ақсақалов кәсіпкерлермен конференц-залдарда бас қосады. Оған көзіміз үйреніп қалған. Бүгін мүлде олай емес. Өңір жетекшісі іскер жандармен дастархан басында кездесіп отыр. Бейресми жиында өңірдегі бизнес саласы кегінен қаузалды. Алдымен кәсіптен нәсіп тауып жүрген азаматтардың құқықтарын қорғау және әкімшілік кедергілерді төмендету жайы айтылды. 2018 жылы бізге кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау және әкімшілік кедергілерді төмендету бойынша 216 өтініш түсті. Оның 100-ге жуығы шешімін тапты. Мәселен, Севказэнергосбыт серіктестігі 903 жеке кәсіпкердің төлемін 40 миллион теңгеге асырып көрсеткен. Іске бірден араластық. Нәтижесінде мәселе бір жақты етілді. Дархан Қалиев өңірдегі кәсіпкерлікті дамыту бағытына да жете тоқталды. Оның сөзінше, биыл теріскейде органикалық өндіріске екпін беріліпті. Яғни шаруаларымыз химиясыз өнім өсіруді қолға алған. Бүгінгі күні 20 мың гектар жерде табиғи таза астық бой көтеріп келеді. Бұндай тауардың пайдасы зор. Біріншіден, алтын дәннің құны қымбат. Екіншіден, оған деген сұраныс жоғары. Если говорить о урожайности зерновых, органикалық астықтың шығымдылығы төмен. Мысалы, 1 гектар жерден 13 центнер дәнді дақыл жинауға болады. Бірақ мұндай 1 тонна арыздықтың бағасы 220 мың теңгені құрайды. Ал табиғи таза майлы өнімнің құны химиялық жолмен өсірілген тауарға қарағанда 3 есе жоғары. Біздің астыққа Еуропа елдерінен сұраныс бар. Сондықтан диқандарға органикалық өндіріске көшу жайын айтып жатырмыз. Органикалық өндірістің табысты екендігін біледі диқандар. Бірақ олардың барлығы бірдей табиғи жолмен астық өсіруге ниет танытып отырған жоқ. Себебі, іспен айналысу үшін шаруа бақылаудан өтіп, құны 5000 долларға дейін жететін сертификат алуы керек. Оның үстіне мұндай құжат Қазақстанда емес, шетелдерде беріледі. Қазір бұл мәселені ұлттық кәсіпкерлер палатасы шешу жағын қарастырып жатыр екен. Өңірдегі кәсіпкерлікті дамыту үшін бизнесмендерге жер де ұсынылуда. Мәселен, өткен жылы 109 учаске рәсімделіпті. Осы орайда облыс әкімі Құмар Ақсақалов аумақтар тегін берілмеу қажеттігін айтты. Тегін берілген аумақтар ондаған жылдардан бері бос тұр. Біз мұндай аумақтарды мемлекет меншігіне қайтарамыз. Биыл бір жыл соттасып, Шығыс ықшам ауданын Құлагер атты құрылыс компаниясынан алып қойдық. Енді ол аумақта әлеуметтік маңызы бар нысандар салынады. Мұндай іс әлі де жалғасады. Сөз барысында Құмар Ақсақалов кәсіпкерлерді белсенді болуға шақырды. Себебі атқаратын жұмыс шаш етектен. Мысалы, Петропавлда демалыс күндері техникалық қызмет көрсету станциялары жұмыс істемейді. Халық көп жүретін Қазақстан Конституциясы көшесіндегі қоғамдық тамақтану орындары ерте жабылып қалады. Оған қоса біздің кәсіпкерлер мемлекеттік бағдарламаларға қатысып, ісін өрге домалатқысы келмейді. В рамках программы «Экономика простых вещей» мемлекет қарапайым заттар экономикасын дамыту бағдарламасы бойынша 600 миллиард теңге бөлді. Бұл бағытта осы күнге дейін 4 қана жобамыз мақұлданыпты. Олардың жалпы сомасы 500 миллион теңгені құрайды. Бастапқыда несие 8%-мен берілетін еді. Қазір мөлшерлемесі 6%-ке дейін түсті. Әрі қарай төмендемейді, сондықтан белсенділік таныту қажет. Қазір мұндай мүмкіндікті оңтүстіктің кәсіпкерлері тиімді пайдаланып жатыр. Кейін әңгіме ауаны сұрақ-жауап қауысты. Бұл мүмкіндікті Галина Воробьева мүлт жібермеді. Жеке кәсіпкер Тимирязев ауданының орталығында қонақ үй ашпақшы. Бірақ ісінің өркендеуіне алаңдаулы. Люди уезжают у нас. Біздің аудан орталығынан адамдар көшіп жатыр. Олардың қалулары үшін тиісті жағдай жасалу қажет. Сізден осы мәселеге назар аударуыңызды сұраймын. Предприниматели, прежде всего. Бұл іске кәсіпкерлердің тікелей қатысы бар. Бизнесмендер адамдарға минималды жалақы төлейді. Салдарынан тұрғындар басқа қалаларға, елдерге көшіп жатыр. Ол жаққа барып жатақханада тұрады. Мұндай жағдай болмау үшін кәсіпкер дұрыс еңбек етуі тиіс. Тұрғындардың тұрмысын жақсартуы міндетті.
Облыс әкімі көленкелі экономикадан арылу керектігінде баса айтты. Ол үшін жұмыс беруші ақшаны картаға аударуға жет. Нысандарда банкоматтарды көбейту керек. Жиында Петропавлдың бас жоспары жайлы да сөз болды. Генплан Петропавловск, он уже устарел. Петропавлдың бас жоспары ескірді, сондықтан оны жаңарту қажет. Іске ақша бөлінді. Жоспарға Қапай ауданы кіреді. Ол жердегі үйлерді сүремізді тұрғындарға пәтер береміз. Тағы магистраль тартылады. Қапайдағы жұмысқа жеке меншік құрылыс компанияларының араласқанын қалаймыз. Бұл ретте кәсіпкерлер қаланың бас жоспарын әзірлеуге жергілікті мамандарды қатыстыру қажеттігін айтты. Себебі олар өзге қалалардағы қызметкерлерге қарағанда шаһарды жақсы біледі. Жиын соңында облыс әкімі Құмар Ақсақалов Береке ықшамауданында қаңырап бос тұрған ғимараттар қалыпқа келтіріліп жатқандығын айтты. Олар жөнделген соң қалталы азаматтарға жалға берілмек. Байболат Бектемірұлы, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна. Арыс қаласында болған жойқын жарылыстан зардап шеккендерге теріскейліктер кеше кешкісін гуманитарлық көмектің алғашқы легін жіберді. Барлығы 5 жүк көлігі, олардың 4-теуі қаладан аттанса, 5-шісі Ғабит Мүсірепов ауданының орталығы Новоишимка селосынан жолға шыққан. Фуралардың барлығына азық-түлік, киім-кешек пен төсек орын артылса, КамАЗ-ға құрылыс материалдары тиелген. Соңғы аталған дүниелер жарылыстан зақым тиген үйлерді жөндеуде пайдаланылмақ. Жалпы айта кететін болсақ, Арыс қаласының тұрғындарына 80 тонна азық-түлік, 18 тонна құрылыс материалдар мен тұрмыста қажет химиялық заттардың 110 келісі жіберіліпті. Біздің мынау солтүстік Қазақстанда ең алғашқы бірінші күнгі осындай қолғабыс көрсету мәселесі арқылы өз қарап қалмай, өз қолымыздан келгенше көмегімізді аямай, сол мынау Арыс қаласына арнап осы 5 машине жүк жібергелі тұрмыз. Айта кететін болсақ, енді мынау жол әрине алыстау бізге қарағанда солтүстік Қазақстан оғынса, но дегенмен де біз мынау қазір Қостанай, сонымен Ақтөбе, Қызылорда арқылы Алла жасса екі күнде, екі жарым күнде сонда Арыс қаласына жетеміз деген ойдамыз. Қолда бар мүмкіндікті өз қара басы үшін қолданған әдеп жөндегі кеңестің кезекті отырысында Ғабит Мүсірепов ауданына қарасты Дружба селолық округінің әкіміне қатысты мәселе қаралды. Мемлекеттік қызметші өзінің және ағасының меншігіне 205 гектар жерді рәсімдеп алған. Сондай ақ азамат жергілікті ферма шаруашылығын басқару ісіне де атсалысыпты. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Бұл әдеп жөніндегі кеңес тарихындағы ең қысқа жиын болды. Күн тәртібіне бар жоғы екі сұрақ шығарылған. Біріншісі, облыстық жолаушылар тасымалы және автомобиль жолдары басқармасындағы е-қызмет жүйесінің жұмысы жайлы. Шаруаның атқарылу деңгейі көңіл көншітпейтін көрінеді. Е-қызмет жүйесі басқармамызға 2015 жылы енгізілді. Жұмыс барлық талаптарға сай жүргізілді. Шаруаның басқасында жүретін арнайы адамды да оқыттық. Бірақ маман алдымен еңбек демалысына, кейін декретке шықты. Оның міндетін басқа қызметкерімізге артып едік, ол жұмысты толық деңгейде орындай алмады. Біз өз тарапымыздан тиісті шара қолдандық. Қазір жүйе бұрынғыша істеп келеді. Отырысқа қатысушылар шаруаға қарқын қосу қажеттігін атап өтті. Қажет болса, жүйенің жұмысына жауапты болатын маманды да оқыту керек. Келесі мәселе әдеп жөніндегі кеңесте бірнеше мәрте көтерілген Ғабит Мүсірепов ауданына қарасты Дружба селолық округінің әкімі Муланур Ғабдуловқа қатысты. Сауалдың қарастырылуы әрдайым кейінге қалдырылып келген, себебі мемлекеттік қызметші түрлі себептермен жиынға келуге құлық танытпапты. Бұл жолда отырыс аталған азаматтың қатысуынсыз өтуде. Дружба селолық округының әкімі жергілікті Мадина ферма шаруашылығын басқаруға қатысқан. Агроқұрылымға Муланур Ғабдулов пен оның ағасы елі кетеді екен. Соңғысы мемлекеттік қызметшіге заңды түрде ферма шаруашылығының жұмысын жүргізіп, оның мүддесін қорғауға рұқсат беріпті. Бұған қарастырылған іске тігілген нотариалды құжаттың көшірмесі дәлел. Сондай-ақ 2017 жылы ол әділет органдары арқылы өзіне және ағасының меншігіне 205 гектар жерді рәсімдеген, бірақ оны сенімді басқаруға өткізген жоқ. Муланур Ғабдулов мемлекеттік қызметте 2004 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Еңбек өтілі аз болмағанымен қарапайым ережелерден хабарсыз көрінеді. Осылайша азамат әдеп кодексін бұзып, Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызметі туралы заңның ала жібін аттаған. Білдей бір селолық округті басқарып отырып, осындай олқылыққа жол берген әкімге қатысты әдеп жөніндегі кеңес мүшелері лауазымынан босату туралы ұсыныс жасады. Эльмира Сыдуақасова, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.
Тұрғындарды арбап, олардың қаржысын қолды еткен Бескөл ауылының тұрғыны ұсталды. 38 жастағы келіншек адамдардан ақша алып, орнына еселеп қайтарамын деп алдаған. Бастапқыда ол 100 мың теңгеден жинап, оны 120 мың көлемінде қайтарып берген. Бұлай адамдардың сеніміне кіру үшін жасаған көрінеді. Ал кейін 1 миллион теңгеден сұрататын болған. Әйелдің айтқанын бұлжытпай орындағандар соңында сан соғып қалады. Алаяқ бұндай құйтырқы әрекетін өткен жылдан бері жасап келген көрінеді. Осайша 40 миллион теңгені қалтаға басқан әйелдің ісіне қатысты сотқа дейін тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Өңірде браконьер жедел алдын алу шарасы аяқталды. Тәртіп сақшылары бірнеше күн көлемінде аймақтағы табиғатты қорғау заңнамасын бұзған тұлғаларды құрықтаған. Құқық бұзушылықтардың бірі Мағжан Жұмабаев ауданда тіркелген. Бұлаев қаласының 32 жастағы тұрғыны заңсыз отын дайындамақ болған. Ол Медвежка селосының маңындағы тоғайдан рұқсатсыз өзіне 304 аққайың мен 47 көктерек кесіп алған екен. Осылайша мемлекетке 270 мың теңге көлемінде шығын келтірген. Енді ер адам 40 тәулікке қамауға алынады. Не болмаса 400 мың теңгедей айыппұл төлейді. Одан бөлек материалдық зардаптың орнына толтыруға да міндеттелуде. Мұндай жаза Қостанай облысының екі тұрғынына қатысты да қолданылмақ. Олар Тимирязев ауданында заңсыз балық аулау кезінде құрықталған. Браконьерлер 300 келі шортан, мөңке мен алабұғаға қармақ салыпты. На территории Северо-Казахстанской области. Солтүстік Қазақстан облысы аумағында маусымның 20-сы мен 24 аралығында браконьер жедел алдын алу шарасы өтті. Осы аралықта табиғатты қорғау заңнамасын бұзудың 117 факті тіркелді. Әкімшілік жауапқа 27 адам тартылады. Олар өңірдегі өзен көлдердегі тіршілік иелеріне заңсыз қармақ салған. Бұл ретте балықтарды аулауға қазір тыйым бар екендігін еске саламыз. Тағы екі қылмыстық іс қозғалды. Оның бірі Тайынша ауданындағы жер қойнауын рұқсатсыз пайдаланған азаматқа қатысты. Тұлға Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі 334-ші бабы 1-ші тармағы бойынша жазаланбақ. Күшті дауыл қатты нөсер мен бұршақ теріскей аумағында кеше ауа райы күрт бұзылды. Әсіресе өңірдің үш ауданында табиғат қаһарын танытты. Ұйтқы жел мен жауын шашын біраз материалдық шығын келтірді. Жерлестеріміз дін аман. Табиғаттың мұндай мінез көрсетуіне не себеп болды? Салдары қандай? Тілшіміз Саят Ермек баяндайды. Вот такой выпал град. Аспаннан жұмыртқа жауды ма дерсің? Бұл видео маусымның 25-ші Шалақын ауданының орталығы Сергеевкада түсірілген. Желіде осысынды материалдар жететін. Диаметрі бірнеше сантиметр болатын бұршақ Мамлют пен Жамбыл аудандарында да жауған. Ол ма нөсер мен екпіні күшті желде осы үш ауданның тұрғындарын әбден әбігерге салды кеше. Мәселен, дүлей дауыл үйлердің шатырларын ұшырды, ағаштарды құлатты, электр желілерін үзді. Жамбыл ауданындағы Қазавтодор ғимараты мен үш бірді үйдің шатырын жел ұшырып әкетті. Пресновка ауылындағы баспанаға ағаш құлады. Мамлют ауданына қарасты Менкесер ауылындағы дүкеннің және Мамбетов серіктестігі аумағындағы отын қойманың да шатыр ұшты. Мұндай фактілер жетерлік. Абырой болғанда бірде бір жерлесіміз жапа шекпеді, жазым болмады. Зардап тек материалдық. Синоптиктердің айтуынша, бұл Ресейдің еуропалық бөлігінен келген циклонның әсері. Ол әлі де өңір аумағында. Сондықтан алдағы екі күнде кешегі құбылыстардың қайталануы әбден мүмкін. Қазгидромет пен құтқарушылар дауылдық ескерту жариялап отыр. Ожидается местами дождь, гроза. Кей жерлерде жаңбыр мен нөсер жауып, тұман түсіп, дауыл тұрады. Солтүстік пен солтүстік шығыстан соққан желдің екпіні секундына 15-20 метрге дейін жетеді. Ауа температурасы түнде +7-12 градусқа дейін төмендейді. Ал күндіз сынап бағанасы +15-20 градусты көрсетеді деп болжануда. Сақтықта қорлық жоқ дейді. Сондықтан төтенше жағдайлар департаментінің мамандары абай болуды ескертеді. Яғни күн райы кешегідей бұзыла қалса, себепсіз үйден шығудың қажеті жоқ. Ал көшеде жүргендерге жағдай орныққанша қауіпсіз жерді паналай тұрған абзал. Балалар мен қарттарды да қараусыз қалдырмау керек. Саят Ермек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Мемлекет
мемлекеттік грант үкіметтік емес ұйымдар үшін азаматтық бастамаларды қолдау орталығы оларға арнап, биылғы жылы екінші рет байқау жариялап отыр. Осылайша еліміздегі үкіметтік емес ұйымдар қайтарымсыз қаражат ұтып алу мүмкіндігіне ие. Бұл ақшаға олар өз идеяларын жүзеге асыра алады. Құжаттар шілденің біріне дейін қабылданады. Өтінішті қалай дұрыс рәсімдеу керек? Осыны түсіндіру үшін бүгін Петропавлда облыстағы ұйымдардың жетекшілеріне арналған семинар өтті. Негізі конкурс екі кезеңге бөлінген. Алдымен өтініштерді азаматтық бастамаларды қолдау орталығы қарастырады. Кейін іске қоғам белсенділері мен сарапшылардан құралған тәуелсіз комиссия кіріседі. Олар гранттан үмітті жобалардың ішінен ең тиімділерін іріктейді. Ал қаржыны ақпарат және қоғамдық даму министрлігі бөледі. Осы және өзге де қағидалар бүгін жетекшілерге жіті түсіндірілді. Алайда мемлекеттен қаржы алып өз жобаларын жүзеге асыруға мұндай ұйымдар аса құлық танытып отырған жоқ. Бір ғана солтүстік Қазақстанда бүгінде 300-ге жоқ үкіметтік емес ұйым тіркелген екен. Олардың 30 шақтысы ғана белсенді жұмыс істейді. Хотелось бы, конечно, чтобы наша неправительственная организация активизировалась. Үкіметтік емес ұйымдар белсенді болулары тиіс. Олар түрлі қоғамдық түйткілдерді шешу жолында жұмыс істеулері керек. Ал мемлекет осындай гранттарды бөле отырып, оларға қаржылай қолдау көрсетуде. Алайда бұл мүмкіндікті пайдаланғысы келетіндер бірен-саран. Мемлекеттік гранттан үмітті жетекшілердің шілденің біріне дейін уақыттары бар. Тиісті құжаттарды қағаз жүзінде де электрондық форматта да ұсынуға болады. Ең бастысы жобаның мақсаты ұйымның миссиясына сәйкес келу керек. Өйтпесе ол конкурстан шеттетіледі. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың мақалалық бағдарламасы 2017 жылдан бері мемлекеттің түкпір-түкпірінде сәтті жүзеге асырылуда. Ол алдағы уақытта да жаңа президентіміздің назарға алатын негізгі басымдықтарының бірі болып қала бермек. Бағдарламада көрсетілген әрбір бағыт бойынша тиісті шаруаның атқарылуына терескейде де үлкен назар аударылады. Осылайша облыс орталығында ішкі саясат басқармасына қарасты арнайы бөлім өз жұмысын бастады. У нас в регионе... Бүгінде өңірімізде бағдарламаның 6 бағыты және 13 арнайы жобасы іске асырылып жатыр. Бұл жұмысқа кез келген ел тұрғын атсалыса алады. Лауазым мен қызметке қарай бөліну жоқ. Әсіресе жастарды белсенділік танытуға шақырамыз. 4 екінші және 6 бірдей бірінші орын алып келген жергілікті арабеск ансамблінің вишілері Viva Астана халықаралық байқауынан қоржындарын майлап қайтты. Мың бұралған өнерлі жастардың сайысына Қазақстан, Қырғызстан мен Ресейден 80-ге жуық ұжым қатысқан екен. Дарында жерлестерімізді теміржол вокзалында ата-аналарымен бірге біздің арнаның түсіру тобы да қарсы алды. Қазір Петропавл станциясына Қызылорда Петропавл бағытындағы пойыз келіп тоқтады. Вагоннан мойындарына медаль таққан, қолдарына диплом мен кубоктарын ұстаған арабеск ансамблінің бишілері түсіп жатыр. Жеңімпаздарды туған туыстары зор қошеметпен қарсы алып, гүл шоқтарын табыстауда. Привезли домой 10 наград. 7-ші Viva Астана халықаралық байқауында өнер көрсеткенімізге өте қуаныштымыз. Біздің ансамбльден бұл байқауға екі топ қатысқан болатын. Біріншісі ересектерден, ал екіншісі 10-12 жастағы ұл-қыздардан құралған. Негізі біз 10 жүлдеге ие болдық. Оның 4-теуі 2-ші және 6-уы 1-ші орын. Жалпы халықаралық байқау маусымның 23-ші Нұрсұлтан қаласында өткен болатын. Келі сахнада Қазақстанның әр облысынан және көрші Ресей мен Қырғызстаннан келген үздік деген ұжымдар өнер көрсетті. Біздің облыстың намысын арабеск би ансамблінің 40-қа жуық бишісі қорғады. Жерлестеріміз барлығы 10 туындыны дайындап барған екен. Солардың бірі «Мамыр айы биі». Бұл шығармашылық нөмір өте әсерлі. Оған қоса елордалық көрермендердің көңілінен шыққан билердің бірі дейді өнер ұжымының мүшесі Карина Неживых. Танцами я занимаюсь уже много лет. Би-билеуді кішкентай кезімнен жақсы көрем. Ал арабеск ансамблінде 2 жыл өнер көрсетіп жүрмін. Бұған дейінде ұжыммен күн шуақ байқауына қатысып жүлдеге ие болғанбыз. Мына фестивальде жас ерекшелігімізге қарай 3 бірдей шығармашылық нөмір көрсеттік. Әрине үлкен сахнаның ар жағында тұрғанда қобалжу болды, бірақ оның бойды билеп алуына жол бермей жеңіске жетуге барынша тырыстық. Арабеск би ансамблінің құрылғанына биыл 16 жыл толып отыр.
Осы уақыт аралығында көптеген аймақаралық және халықаралық байқауларда алдыңғы қатарлардан көріне білген. Бүгінде ұжымның құрамында 160-тан астам биші бар. Олар жас ерекшеліктері бойынша 7 топқа бөлінген. 9 жастағы Савелий Перевезенцев брейк-данс билейді. Ол Viva Astana байқауында өткеннен сәлем атты биін орындап үздік атанған. Мен Нұр-Сұлтан қаласында бірінші рет болдым. Өте ұнады. Біз өнер көрсеткен сахнада өте үлкен әрі әдемі екен. Би билегенді жаным сүйет. Келешекте роботтың іс-қимылдары мен хип-хопты меңгергім келеді. Сөйтіп өнерімді басқа да қалаларда паш еткенді қалаймын. Айта кетейік, халықаралық фестивальде 80-ге жуық би ұжымы сайысқа түскен екен. Соның арасынан алға суырылып шығу оңай емес. Ал гала-концертте тек 4-ақ ұжым өнер көрсетіпті. Қатарында біздің дарынды жерлестеріміз де бар. Дана Сәлімқызы, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна. Муниципалдық телеарнадағы жарнама сіз ұсынған бағамен. Тек теріскейлік шағын және орта бизнес үшін шілденің бірінен бастап бір ай бойы сіз өзіңіз қалаған соманы төлейсіз. Толығырақ ақпаратты 46-13-70 телефоны бойынша немесе Васильев көшесі 69 мекен жайына келіп біліңіз. Жұмысқа тұруға және мерзімдік тексерістен өтуге қажетті санитарлық кітапшаларды рәсімдеу. Санитарлық минимум бойынша дәрістер. Панацея отбасылық медицина орталығы. Телефоны 501-505. Қабарымызды жалғастырайық. Шынықсаң, шымыр боласың. Бүгін аулалық клубтар арасында футболдан Street Champions Cup 2019 атты финалдық кездесу өтті. Іріктеуі демалыс күндері ұйымдастырылған тартысқа жалпы саны 10 құрама қатысқан екен. Сөйтіп ақтық кезеңге жолдама алған әуесқой спортшылардың ойынын бүгін тілшіміз тамашалады. Алайында Сәтбаев көшесінде тұратын бозбалалардан құралған 15-ші регион мен Назарбаев көшесінің атынан шыққан ДК Сильный құрамалары. Қос тарап берілген 20 минутта түрлі айла қолданып, ұпай еселеуге бар күштерін салып жатыр. Есеп 1-1 болды. Бұдан кейін екі команда да шабуылдар жасап, қақпаға жойқын соққылар бағыттағанмен нәтиже шықпады. Мы уже отыграли первый тайм. Бірінші тайым аяқталды. Қарсылас команда жақсы ойнауды. Әзірге тең көрсеткішпен келе жатырмыз. Финалға дейін үш кездесуде де жеңген болатынбыз. Негізі осы құраммен шағын футбол турниріне қатысып жүргенімізге 2 жылдай болып қалды. Айтарлықтай жетістіктеріміз бар. Екінші тайым басында Сәтбаев көшесінің жігіттері біраз осалдық танытып есе жіберіп алды. Бірақ айырмашылық көп ұзамай теңелді. Сөйтіп негізгі уақыт бойы екі жақ та ұпай еселей алмай, бірдей ойын нәтижесін көрсетті. Бұдан кейін қосымша 5 минут беріліп, үздік команда анықталды. Среди дворовых команд мы проводим футбольные турниры, это мероприятие. Алаңдағы жігіттер арнайы мектептерге барып дайындалмайды. Тек бос уақыттарын тиімді өткізу үшін допты серігетіп, өз аулаларында ойнайды. Бүгін біз осындай клубтар арасындағы жарыстың финалдық кездесуін ұйымдастырып жатырмыз. Мақсат – жастарды спортқа, соның ішінде футболға баулу. Финалдық кездесу нәтижесінде Назарбаев көшесінің атынан шыққан ДК Сильный құрамасы жеңіске жетті. Қос командаға медальдар мен кубок табыс етілді. Ақтолқын Сұлтанханқызы, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі жаңалықтар легі осындай. Амандықта жүздескенше, қош сау болыңыздар.